Осыдан екі апта бұрын Алматыда құрылыс нысандарының біріндегі кранның үстіне шығып алып, аштық жариялаған Атастрой компаниясының бұрынғы жұмысшысының талаптары орындалып, құрылыс компаниясы Айдар Меңлібековтің бір жылдан астам уақыт бойғы істеген артық еңбек сағаттарын еңбек демалысында қос есептеп, 2 миллион теңгеге жуық ақысын қайтарып берді. Жалпы құны сол 1 миллион 800 мың барын қарыз болып тұр, қарыздың өзі. Қарыз ол жерде моральный ущерб, басқа еш алған жоқ. Жаңағыдай өзін таза 4 сағат 12 ай бойы істеген перерабатым бар. Оны алдым. По инициативе работника жаңағы жұмысын шыққан үшін 3 айлық жаңағы капитал алдым. Құрылысшы наразылыққа шығуға мәжбүр болғанын айтады. Өйткені компания басшылығы жұмысшылар арасына от салып, өзіне қарсы арандатушылық ұйымдастыруға тырысты деп айыптайды оларды Меңлібеков. Бір арыз шағымды маған емес, бір осы жерде істейтін түрік азаматына көрсетеді де, осыған қол қой дейді. Енді олар жаңағыдай бұл Айдар саған типа өлтірем деді, сені ұрам деп айтты деп, соған қол қой деді. Ол тұрғын қол қоймайды да маған жүгіріп келеді. Ал мына Алматының Арбатында гитарамен ән салып отырған Владимир Богомазов кезінде қалалық мәйітханада санитар болып істеген. Жұмыс беруші айлықты уақытылы бермей, әуреге салған соң жұмыстан өз еркімен босағанын айтады. Бүгінгі табысына айтар уәжі жоқ, бастысы өз табысына өзі қожа. Мен ол жерде ай емес бір жылдан астам жұмыс істедім. Ай сайын бөліп-бөліп азын-аулақ ақша берді. Кейіннен жұмыстан шығып кеттім. Қалған 400 мыңдай ақшамды беруге уәде етті, бірақ ол сол бойы бермеді. Жұмыс беруші мен жұмысшы арасындағы дауға араласам деп жауапқа тартылған Серік Сапарғали бұл мәселеде қарапайым халықтың құқықтық сауатын көтеру керек дейді. Қоғам белсендісі осы іспеттес мәселеде халық сырттай бақыламай, құқығы тапталғандарға жақ болып, еңбек заңының сақталуына көмектесу қажет деп есептейді. Бұл жаңағы бір жағынан айтып отырмын, заңсыз солқылдақтығы. Екінші жағынан мына еңбекшілердің құқықтарын қорғайтын кәсіподақ жоқ. Кәсіподақ. Мына жұмысшылар, жұмысшылардың көбі кәсіподақ құруға кедергі істейді. Аштық наразылығынан кейін ғана Атастрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне толық тексеріс жүргізілген. Нәтижесінде прокуратура компания техникасының біразын қауіпсіздік талаптарына сай емес деп жұмысын тоқтатып тастады. 8 жауапты мүшесі әкімшілік жауапқа тартылды.